енді қараңдар оқушылар былай істейсіңдер бұны қалған уақыты қалған уақыты дейді өткен уақытынан бес есе артық болатын болса не істейміз қалған уақытын x деп аласыңдар енді өткен уақыты бес есе артық болса анау x болса өткен уақыты бізде бес икс болады иә сонда бес икс дейсіңдер енді қараңдар оқушылар бір тәулікте өзі қанша сағат болады 24 сағат болады сонда қалған уақыт пен өткен уақыттың қосындысын жиырма төртке теңестіресіңдер то есть икске бес икс қосатын болсам менде алты икс тең жиырма төрт бұл жерде икс тең сағат нешге тең болады төрт нөл нөлге тең болады түсінікті ма оқушылар қалған уақыты x өткен уақыты бес есе болса бес икс болады енді оқушылар сендерге бірдеңе айта кетейін бізде жауап мынандай қанадай x тең төрт нөл нөл болып тұр және де мына жерде вариант д варианты он алты нөл нөль болып тұр енді екеуінің қайсысын белгілейміз деген сұрақ сендер мына жерде теңдеу жүйесінен қандай мән шығады соны белгілейсіңдер түсінікті ма төрт нөл нөльді қазақ қазақилықа салынп он алты нөлге ұрып жібермеңдер түсінік оқушылар иә қалай бар солай ала саласыңдар болды екінші есеп түсінікті болды ма екінші есеп түсінікті болса екі плюс қойып жіберейік қайта түсіндірсеңіз дейді хорошо айым онда кет бірінші есепті қайта түсіндіріп кетейін бірінші есепте бізде былай дейді қараңдар алты қызыл шар бар мына жерге жазайын иә оқушылар алты қызыл шар бар ақ шардан қанша төрт ақ шар бар көк шардан бізге үшеу бар бізде енді есеп барысында бізге не дейді екі қызыл шар керек деп тұр солай емес па екі қызыл шар дейтін болса мына жерден қызыл шарды сызып тастайсың қалған екеуін қосасың төртке үшті қосатын болсаң қанша жеті и мына жерде есеп барысында берілген екіні қосып жіберетін болсаң сонда жауабы бізге тоғызға тең болады түсінікті ма лунара айым түсінікті ма так қатып қалды дейді қазір оқушылар көріңдерші естіліп тұр ма барлығы көрініп тұр ма көрініп тұрса көрініп тұр деп жазайық сонда айм бірінші есептің жауабын түсінікті болды ма біз қайталадық сонда бірінші есептің жауабы бізге тоғызға тең болды оқушылар кімде қатып тұр обнововить етіп көріңіздер может сіздерде интернет дұрыс ұстамай жатқан шығар может хорошо екінші есеп түсінікті болатын болса кеттік үшінші есепке өтеміз иә оқушылар иә тағы бір қайталап кетейін оқушылар егер де белгілі техникалық ақаулар болып жататын болса мына жерге міндеті түрде жазып отр даус естілмей қалған қатып қалған жағдайлар болатын болса және де каждый есепті желательно іскіден жасап отырыңдар ол жерге ертең мысалы қайталау уақытында керек болып қалады келесі хорошо екінші есеп түсінікті болатын болса үшінші есеп үшінші есепте бізде мынандай берілген кестеде санның ә, заттың саны мен оларға төленген ақшасы көрсетілген бірінші заттың бағасы екінші заттың бағасының қандай пайызын құрайды деп жатыр вот пайыз осы жерде не қоса бірдеңе қоса кетейін оқушылар математика сауаттылықта базовый есептің бірі процент процент процентке байланысты десе бізде бүкіл 15 бес сұрақтың ішінен міндетті түрде біреуі кездесіп отырады сәлеметсіз бе сәлеметсіз сәлем бе нұрай жаңадан келген оқушыларға тағы бір түсіндіре кетейін бізде оқушылар біз тақ бүгін вебинарда тақырып емес математика сауыттылықтар жаңа форматтың есебін талдап жатырмыз топ 15 бес есеп талдап жатырмыз хорошо все хорошо көрініп тұратын болса дальше кетеміз кеттік бізде былай дейді бірінші Бірінші кестеде не берілген? Заттың саны 11, жалпы төленген ақшасы 165. Енді оқушылар, бізде кейбір оқушылар мысалы 11 мен 27-ге назар аудармайды. Естерінде осы математика сабағында артық личное ешқандай сан берілмейді. Не істейміз? Бізде жалпы 11 зат бар. 11 заттың барлығына 165 тенге төленген. Сендер не істейсіңдер? Бір заттың бағасын тауып осыңдар. Сонда бір заттың бағасын x деп қарастырып, жалпы 165 тенге ол бізге 11 затқа төленген ақша. Бір затқа төленген ақшаны табу үшін жүз алпыс бесті біз он бес он бірге бөлеміз сонда он беске он бес теңге болады то есть бір заттың бағасы он бес теңге келесі мына жерде ес жиырма жеті затқа бес жүз қырық теңге төленген яғни оны табу үшін тоже сөйтеміз жалпы бес жүз қырық теңгені жиырма жеті затқа бөлеміз сонда бізге бір заттың бағасы жиырма теңге шығады енді қараңдар оқушылар бізде сұрақ мынандай бірінші зат пен екінші заттың жаңағыдай проценттік айырмасын көрсетіңдер деп жатыр енді мына жерде мынандай сұрақ болады да оқушылар қайсыны 15 бес пайызы жүз пайызға теңестіреміз ба немесе жиырманы жүз пайызға теңестіре деген сұрақ естеріңде болсын осындай екі мән болатын болса қайсы үлкен соны жүз пайызға теңестіресіңдер сендер яғни процентке байланысты білеміз иә оны базовый есепте пропорциямен шығарасыңдар зигзагпен шығарасыңдар ғой кеттік сонда жиырманы жүз пайызға теңестіреміз ал 15 бес теңге оның неше пайызын құрайды соны тауып аламыз кеттік икс табу үшін жаңағыдай Мана 20-ны x-ға көйтеміз, 15-ы 100 пайызға көйтеміз. Сонда 15-ы 100-ге көйтеміз, оны 10 бөлеміз 20-ға. Сонда жауы қанча тен болады бізге 75%-ке тен болады екен. Сонда жауы в варианта тен болады екен. Үшінші есеп түнті болса, оқушылар 3 плюс қой жерек. Вебинар YouTube-қа салына ма? Я, әрине оқушылар, егер де осы вебинар салыны комментарды әшіндер активны болу отыратын біз міндеттерді бұл вебинарды сақтайтын боламыз үшінші есеп түсінікті болса кеттік үш плюс қойып кетейік оқушылар әлі қызық есептер тема ұна есептің барлығы бізде әлі десек қой нағыз нағыз первый второй ғой қазір алдыңғы есептер жатыр қазір мықты есептерм тағы да қайталап кейтейін оқушылар үшінші есепте бізге процентке байланысты есеп ол бізде базовый есептің бірі болып саналады бұл жерде сендер бұл жерде сендер ә, пропорцияны білесіңдер болды оқушылар тағы да қайталап кетейін жаңадан кірген оқушыларға каждый есепті скрин жасап отырыңдар ол сендерге көмектеседі міндетті түрде плюс 5 балл алуға көмектеседі хорошо үшінші есеп шықса хорошо кеттік төртінші есепке өшеміз төртінші есепте бізге мынандай сұрақ қараңдар төрт мысықты барлық мүмкін әдістермен екіге дейін өлшеген вот басы өзі төрт мысық деп тұр оқушылар төрт мысық менің ең любимый тақырыбымның бірі бұны қазір ә, мынаны бір секундта шығаруға болады ә, бізде былай дейді оқушылар қараңдар төрт мысыққа байланысты есеп оны екіге дейін өлшегенде салмақтары 7, 9, 11, 6, 8, 10 кг килограмм болды дейді төрт мысықтың салмақтан қосынсын табыңыз деп жатыр бұл жерде енді физматтар бұл жерге физмат таңдан оқушылар сразу теңдеу салып кететін бірақ оның ең оңай жолы мынадай қарындар оқушылар ең алдында тұрған санмен мен, есть жетіге қосамыз ең соңын тұрған санды онды қосамыз сонда жауабы бізге он жетіге тең болады түсінікті төрт мысыққа байланысты есепті осылай шығарасыңдар алдында тұрған сан мен соңғы тұрған санды қосып жіберсеңдер сендерге жауабы он жетіге тең болады түсінікті ма үшінші жесі, төртінші есеп яғни осыны мына жаққа жазып көрейін оқушылар неге мен алдында тұрған санмен соңғы санды қоссам өйткені былай дейді қараңдар міне екі екенен өлшеген мысықтарды допустим x y z k төрт мысық белгілеп қарасты оларды екі егеде есептеген ең бірінші икс пен игрікті қосқан сонда бізге жетіге тең болады мхм кеттік икс пен игректі қосқан олар жетіге тең болады келесі X пен зетті қосқан оның массасы қанша 9 килограммға тең болады дейді Келесі, X пен k ны қосқан K-ны -ке қосқан кезде оның массасы 11 бір килограмм болдыд келесі кеттік мен X-терді бітірдім енді Y-ға өшемін Y пен зедтің қосындысы қанша болады менде игрек пен зеттің қосындысы мына тұрған алты килограммға тең болады келесі Y пен k ның қосындысы менде сегіз килограммға тең болады енді ең соңында Z пен K қа қалды зед пен к ның қосындысы менде 10 килограмм болды сонда сендерге мынандай теңдеу жүйесі шықты енді есеп барысында бізге не сұрап жатыр оқушылар төрт мысықтың салмақтарын қосындысын сұрап жатыр бізге сонда X плюс Z плюс зет плюс кны сұрап жатыр төртеуінің қосындысын енді мынаның бәрін қолдама мен бұл керек емес то есть x пен игректің мәні тұр өзі қай жақта міне икс плюс бізге жетіге тең деп тұр осы жетіні мына жерге алып келемін келесі Z плюс каның мәні тұр міне көрсің ең соңында z пен к ның қосындысы он деп тұр вот сонда біздің мына формуламыз осы жерден шыққан төрт мысысққа байланыты есепте ең алдында тұрған санмен соңғы санын қоссаңдар сендерге жауабы шықты төртінші есеп түсінікті болса төрт пұыс қоя кетейік оқушылар мх әсен мынау кел, маған келген есеп деді вот мысыққа байланысты есеп міндетті түрде келеді оқушылар сонда вот сендер сонда получается мына жерде сендер уже бір минут уақыттарыңды экономдадыңдар бір секундта шығаратын есе есеп бұл түсінікті ма төртінші есеп шықса кеттік төрт пысыс қоя кетейік келесі есепке көше береміз дальше больше кеттік ә, жаңа бізде мына комментарияда бір оқушымыз айта кеткен болатын арашықтыққа байланысты есептер келді деп вот біздің келесі бесінші есебіміз осы араштыққа байланысты есептер яғни арағашықтыққа байланысты есептерде с тең в көбейтілген т то есть сондай базовый жылдамдықтың формуласын білсеңдер болды кеттік бізде былай деді қараңдар қасқыр өзінен 83 метр қашықтықтағы түлкіні он ә, алты бүтін